назарбаев әулеті қазақ мұнайына келген кезде рейдерлікпен айналысты бола ма жоқ па назарбаевтың бір адамы өндіретін де өзі тасымалдап әкеледі де зауытқа беретін де өзі ктк мұнай құбырын бұзу қашан басталды дауласып дауласып келіп жетпіс миллион долларға айыппұл ә, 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 салып қойды бізге неге бүгінге дейін қазақстанда мұнай өңдейтін зауыт салынды жиырма жыл болды бірақ салып жатқанымызға жаңаөзенде мұнай таусылып бара жатыр ма ертең ана өндірісті қайтадан іске қосыуп тура соншама қаражат керек толықтай қазмұнайгаз кінәлі дейсіз осы технологиямен есептейтін болсақ біздің бензиннің құны сексен тоқсан теңгеден аспау керек анау заңсыздық қой енді ол енді шынында да монополизм ғой енді ассалаумағалейкум құрметті көрермен ардақты ағайын нартай аралбайұлы каналында кезекті сұхбат бүгінгі біздің спикеріміз мұнай сервистік компаниялар одағының төралқа төрағасы рашид жақсылықов қош келдіңізш мырза қош көрдік бүгін сізге қоятын сұрақ көп қазақстан мұнай мен газға бай дейміз соның ақшасы кімнің қалтасына кетіп жатыр қай олигархтар жеп жатыр неге аспаннан киіз жауса да кедейге ұлтырақ бұйырмайды дегендей қазақ халықы қашан кедей болып өмір сүреді осы мұнайдың үстінде отырып дейміз бірақ алдымен бізді мазалап отырған мына сұрақ қарапайым халыққа алдымен осыны жеткізсеңіз деймін ақпарат құралдары ресей арқылы өтетін ктк деген мұнай құбыры бар екені туралы айтып жатыр біз қарапайым адамдар өз қыстан кейін енді білдік ой ә, анау ресей арқылы өтеді ол жұмыс істемей қалыпты дұрыстап қазақстанн сексен пайыз мұнайы сол арқылы экспортқа шығады екен енді не істейміз деп дабыл қағып жатқанда мамандар бүйтіп қарапайым адамдар ойлады мынандай құбыр бар екен ғой ол мынандай мүмкіндікке ие екен ғой дедік біздің өте қарапайым көрермендерге бізге түсіндіре кетіңізші бұл құбыр қазақстан үшін несімен не маңызды біріншіден өздеріңізге белгілі егемендік ә, алған кезде біз 25 миллион ғана тонна мұнай өндіретінбіз кейін алпауыт ә, инвесторлар келу арқылы ол еуропа және америка ә, мемлекеттерінен ә, мұнай саласындағы бірінші оындықта жүрген компаниялар келгеннен біз қазіргі таңда 90 миллионға жеттік ә, мұнайды өндіру ә, ауыр емес ә, ең басты мәселе ә, Ә, тасымалдау ә, мұнайдың да мысалға біз ә, қарапайым халыққа үй салып беретін болсақ оған ә, ә, тоғын суын жеткізіп ә, ә, бермейтін болсақ газын жеткізіп ол үйдің құны қаншалықты тура сондай ә, мұнайдың да коммуникациясы да. ә, Адам заты ә, пайда болғалы және де бұл мұнайды тасымалдау соғысы ең алғаш рокерлерден басталған ә, жол арқылы тасымалдап жүрді кейін темір жол басқа ә, балама тасымалдайтын жол жоқ екенін түсінгеннен кейін бағасын көтеріп бергеннен кейін құбырды да ойлап тапты өйткені құбыр біріншіден өзінікі екіншіден өзін, өте арзан мысалға өзіңіз ойлаңыз біздің ә, теңіздегі өңген мұнай ә, сонау ә, германияға барам дегенше құны жеті ақ доллар иә өйткені құбыр арқылы ә, біздің ә, мемлекеттің ә, ең ә, Ә мұнай өндірісіне мұнай мұнайды мемлекет болып дамып кетуіне кедергі болып отырған біздің ашық теңізге болмаса мұхитқа шығатын жол жоқ өзіміздің жаңағы портымыз да жоқ сондықтан үлкен алпауыттар келген кезде ол тек қазақстанның шешімі болған жоқ әрине қысқа жол салуға тырысады біз үшін тиімді ресейдің шекарасы арқылы 1500 км Ә, каспи консорциум ә, құбырын ә, салу болды ол жерде ктк деп отырқанымыз ә, сол ктк иә каспий консорциум ә, құбыры болды ктк сың қазақшасы мың бес жүз шақырым оның ә, оның ә, бір аздаған ғана мөлшері бізден өтеді қалғаны жаңағы ресейдің шекарасынан өтеді біздің қазіргі таңда елу үш миллион тонна мұнай осы құбыр арқылы өтіп ватыр және де бұл құбырдың сексен пайыз мүмкіндігін қазақстан пайдаланып отыр иә бұл жерде yeah, тек қана ә, ресей құрылтайшы емес бұл жерде Қазақстанда құрылтайшы шеврон құрылтайшы жаңағы осы ө, ел біздің қазақстанның мұнайын өндіреміз деп келген инвесторлардың бәрі бұған қаражат салды Ұ, бірақ қарапайым халыққа түсінікті болсын және де билікте білсін біздің білетінімізді бұл каспий құбырына ресейдің қызығушылығы кеше 24-ші ақпаннан кейін басталған жоқ бұл 20-ші жылда бастап каспий құбыры өзіне шыққан шығынның бәрін ақтап таза пайда әкеле бастады ең бірінші әкелген пайдасы 700 миллион доллар болса одан кейінгі пайдасы 1 миллиард доллардың үстіне келді Со кезде ресейдің вице премьер ә, Набық деген мырза бар ә, және делягин деген ә, депутаттың аузы арқылы өздерінің ә, жаңағы ә, ә, осы каспий қоры ә, біз арқылы өтіп атыр, бірақ біз оны неге жекеендіріп алмаймыз О неге біздің жекеменшік болмайды иә hmm. yeah, ә, енді ә, ресей мемлекетінің амбициясы қазіргі таңда маск шешіліп дүниежүзі бәрі анық көріп отыр деп hmm. отырмын yeah, ә, ол менің азаматтық позициям бұл жерде қоғам да басқа да жоқ иә саяси ойын жоқ бұл менің сондықтан бұл біз неге қазақстан мол мөлшерін жиереді yeah, деп yeah, шықты ғой енді иә yeah. біз неге бұның қызығын көрмейміз ә, біз толығымен бұл құбырды ыыы біз басқаруымыз керек және де бұл құбырдан түскен пайда мм тек қана ресейде қалу керек деген әңгімені ыыы бұлардың депутаттары сөйлегіш қой енді иә сөйлей бастады Кейінген кейіннен ә, шынында да ә, бұлар нақты қадамдарға кірісті жиырма бірінші жылы ә, бір ә, бір он екі тоннадай жаңағы ә, ә, мұнай төгіліп кетіп еді ә, жер әлемді дау қылып жаңағы ә, бұлар біздің ә, екі құрылымды бұзып жатыр атыр, бұны жабу керек үйту ә, керек бүйту керек аяғында мінекей қазіргі таңда сол ө, бір жылсізді кінәлап шықты ма сонда иә құбырды кінәлап жотыр ғой енді ол жерден жүріп жатқан біздің ғана мұнай ғой енді қазіргі таңда дауласып дауласып келіп жетпіс миллион долларға айып айыппұл салып қойды бізге енді одақт иә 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 одақтас иә одақтас досың болса айбалтаң қысқаша айтқанда енді бұл бір жылдан бері келе жатқан дүние енді өм, екінші неге 24 төртінші ақпан негізінде бізде ө, ресей мемлекетінің әр салада жауап беретін ә, нақты азаматтарының ә, қадамдарын сөздерін хронология жасау өте ақсап жүрген дүние жиырма төртінші ақпан күні ә, жаңағы ресей менен украина арасындағы кикілжің туындайды 25 бесінші ақпан күні ә, менен өзіңіз сияқты журналисттер сұхбат алады бұл бұл неге әкеліп соғуы мүмкін дүниежүзі барлығы ә, бір жұдырыққа жұмылып ресейге қарсы санкцияларын күшейте бастайды бізге де әсері тие ма дейді сол кезде ескертпе ә, айттым еуропа мен америкадан біздің қорқатын ештеңкеміз жоқ өйткені қазіргі таңда біз дүниежүзілік ә, мұнай нарығында бір жарым бірде сегіз ғана пайыз мұнай беріп отырғанмен еуропада біз әжептәуір мүмкіндігіміз бар және де европа біздің бізбен сауда қарым қатынасын күшейткісі келеді және де әр мемлекетін алып қарайтын болсақ кем дегенде жиырма бес пайызын германияның болсын италияның 28 сегіз пайыз шикі мұнайын біздің қазақстан беріп отыр иә сондықтан олар біздің қазақстанға қандай да бір экономикалық тежеу қоя қолмас бірақ бізге қазіргі таңда ресейден сақ болу керек бізге ә, қиянат келсе ресейден келуі мүмкін себебі ңбізде ктк жұмыс істеп тұр істеп тұр ә, бұл жиырма бесінші ақпан ә, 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 біз елу үш елу төрт миллион тонна ктк арқылы тасымалдаймыз және де 12 миллион тонна атырау самара арқылы тасымалдаймыз сонда сайып келген кезде біз ә, бүткіл өндіріп отырған мұнайымыздың жетпіс пайызын ресей мемлекеті арқылы тасымалдаймыз жетпіс пайыз мұнай ол не біз үшін не деген заң сұрақ туады мемлекеттің салық бюджетінің елу пайызы шикі мұнай қорынан келетіні айдан анық сыртқы иә сыртқы ә, саудаы ә, саттығының жетпіс пайызы доллар долларға өтетін жетпіс пайызы біздің мұнай арқылы кеді егер қазіргі таңда иә бұл ктк ға неге шырылдап жатырмыз деген иә біріншіден ә, біздің бюджет бірден ә, жартысына кеміп кетеді екіншіден 70% пайыз мұнайдан түсіп отырған ә, доллар келмейтін болса онда бірден біздің ә, теңгенің құны не болмақ иә тіпті бұны ысырып тастаған күннің өзінде де ә, біз үшін ә, қандай қауіп бар деген бүгінгі ә, үш, шегіп жатқан шығынымыз үш жүз миллиард теңге төңірегінде болатын болса оған мен тіпті қиналып та отырған жоқпын бізді мазалап отырған дүние біз 30 жылдың ішінде 25 бес миллионнан тоқсан миллионға жеттік бірақ қаншама қаражат жұмсалды қаншама еңбек болды қаншама мамандар тартылды дүние жүзінен иә қаншама коммуникациялық жұмыстар осының бәрін сағат тіліндей үздіксіз жұмыс істейтін ыыы жаңағы жағдай жасадық екінші 30 жылдың ішінде жаңа ғана біз мақтанып отырмыз қазір де біз кей кезде ө, мақтан тұтамыз ә, германияның ыы үш литр бензинің бір литр бензині қазақстан мұнайынан өндірілген дейміз ол нарықта бізге оңайшылықпен келген жоқ қой біз ол нарықта сенімді тұрақты мемлекет ретінде соның, соның бәрінен айырылып қалу соның бәрінен айырыламыз ғой өйткені қараңыз мына ә, ел... жаңа ресейдің хронологиясын айтып жаттыңыз ғой yeah. енді ктк нақты айтыңызшы сіз енді сіздерде бізге қарағанда көбірек ақпарат бар ғой ктк ны Қытықаны алғашқы былай болсын ктк ның бұзылуы қашан басталды деп сұрақ қояйын ба әлде ктк мұнай құбырын бұзу қашан басталды деп қояйын ба иә ыы өте бұзу қашан басталды ух ты иә демек сіз мынау ыыы немістің деуч уэлл ыыы жаңағы басылымда шыққан мақала бар ғой ресей осы к толғым қолдаймы қазір мен осыған оралайын деп отырмын иә мен қазір ктк ның бізге құндылығын айтып кеткім келіп отыр алдымен мына сұраққа жауап берейік сосын жақсы ыыы Енді отысыз иә иә қайтадан мен жиырма бесі күні айттым ға. бұны ақпанда жиырма бесі күні ақпанда айттым енді жиырма екінші ә, наурызда ә, ктк ның бұзылуы басталады ресей әдейі бұзып жатыр дейсіз әдейі бұзып жатыр деп айтамын себебі хронологияны алып қарайтын болсақ тағы да кері кетіп он алтыншы он жетінші наурызда набык мырза қазақстанға келеді бір апта бұрын біздің атасу алшаңқай 20 миллион тасымалдайтын құбырымызды 5 жылға ресей мұнайын тасымалдайтын қылып келісімшартқа қол қойып кетеді 3 күннен кейін 19 тоғызыншы он тоғызыншы наурыз күні дәл осы навык мырза үндеу тастайды еуропа және америка біздің шикі мұнайға және газға эмбарго ең енгізетін болса дүниежүзінде үлкен үм, тапшылық Ә, мұнай және газға тапшылық туындайды европада бұл жақсылыққа әкелмейді ә, тура газдың бағасы сияқты мұнайдың да бағасы 300, немесе 500 долларға көтеріліп кетуі мүмкін бұл ә, дүниежүзінің экономикасын коллапсқа әкеледі деп айтады үш күн бұрын Үху. бұл айтылған зат мен бірден сол кезде ә, үрки бастадым себебі ә, тек қана ресей мұнайы тоқтай қалатын болса оның сыртына Қазақстан де тоқтататын болса тапшылық одан сайын күшейеді ғой сөйтіп сөйтіп қазіргі таңда енді ресей он айтты 19 айтты жиырма екісі күні бізде впу бір сынады одан кейін екі ә, сағат өткеннен кейін бірақ впу бір сынады олар айтады екі аптаның жасаймыз дейді одан кейін үш сағаттан кейін впу тоғыз сынады одан кейін екі сағаттан кейін впу он үш ә, бірақ әлі ә, жасаймыз жасаймыз келе жатыр бізде мүмкіндік бар дейді жеті сағаттан кейін ә, толығымен ә, тоқтатамыз дейді қайтадан оралайық қазақстан мен ә, ресейдің ә, қарым қатынасына 24 төртінші ә, ақпанда жаңа ә, жағдай болады аталмыш жағдай одквны сұрады ма бізден днр мен лнр ды мойындаңдар деп сұрады ма лешала бір аптадан кейін санкциялар күшейе бастаған кезде экономиканы сақтап қалу үшін өзінің ресейдің нарығын күшейту үшін еуразиялық экономикалық одақтың отырысы бола ма ол жерде қандай мәселе көтеріледі ол жерде бәрімізді рубль аймағы болайық деген мәселе біздің қазақстан бас тартады тіпті қазақстан... дұрыс шешім болды өте дұрыс иә біз негізінде сөйтіп сөйтеді дағы бәрі ұсыныстарынан қазақстан бас тартып жаңағы келсе қоймағаннан кейін бейшара адамның тірлігіне кіріседі өйткені олар да біліп отыр ғой біздің қазақстанның ә, немен күн көріп отырғанын бірақ мен сіздерге бір бір затқа көңіл бөліп кеткім келеді отыз жыл осы одақта келе жатырмыз отыз жыл осы экономикалық одақпен қызмет істеп келз бірақ біздің мемлекет біздің өкімет, осы еуразия ә, ә, экономикалық одағы арқылы жеткен біздің экономикалық жетістігіміз мынандай деп мақтанып нені айта нен алады нені көрсете алады мысалға мұнай саласындағы келіп жатқан қанша сын айтылып жатса да неге біз бай емеспіз неге біз кедейміз мұнайдың бәрі қайда кетіпжатқн неге өңдемейміз иә yeah, неге өндемейміз деп жатқан күннің өзінде де қазіргі таңда сол келген инвесторлар біздің ұлттық қорды иә yeah? кезінде жетпіс миллиардқа жеткізген қазіргі таңда біздің бюджеттің елу пайызын төлеп отыр ғой ол жетістік қой жаңағы мінекей қазір талқылап отырған ктк да осы инвесторлар арқылы салынған қазіргі таңда аты шыққан біздің мұнайға қызмет көрсету саласы болсын басқа да салаларда қызмет істеп жатқан біздің отандық компаниялар осы батыс инвесторларының арқасында келді олармен жаңағы экономикалық одақ тиімді екен бірақ ресеймен бізге біз үшін қаншалықты тиімді де. деген ға. дәл қазір енді мұнай нарығында не болып жатыр бізде енді қазі иә қа, қазір айта ә, ә, кетейін негізінде бұл ойын 14 төртінші жылы басталды он төртінші жылы қырым аннексиясы болған кезде әм, мен бір сұхбатымда әм, егер бұл күшейе беріп ресей украинаға ә, деген өзінің өшпенділікі арта беретін болса түбінде біздің мына тасымалдап отырған құбырымыз бізге кері әсерін тигізеді ау сондықтан біз шамамыз келгенше тілі бір діні бір мемлекеттер арқылы европаға шығу балама жолды қазіргі таңнан бастап қарастыруымыз деді сол кездегі ой бірінші президентіміз жаңағы баку джейхан ө, баку тиблиси джейхан құбырын іске асыру және оны күшейту болды иә мүмкін екі доллар үш долларға қымбат болар еді бірақ біз сенімді отырар едік та мүмкіндік болды ма он төртте болды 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 неге жасамады билік енді мүмкін қазір енді саяси тұрғыда біздің тәуелсіздіктің шайқалмауына шайқамау егер тәуелсіздігіміз қымбаттау деп алатын болсақ экономикалық тұрғыдан ол әрине қымбаттау мүмкін сол кезде дұрыс шешім болған шығар өйткені қазір украинаның орнында біз болып қалар ма едік өйткені сол кезде ә, сөз талас иә ә, қазақстан менен украинаның ортасында кезек кезек алмасып отырды ғой украина мына нәрсе жаңа енді сіз хронологиясын сағаттармен айтып yeah. бердіңіз бұған дейін айтылған жоқ сұхбаттарда енді бәрібір қазір ресей тарапы ол әшейін сынып қалды оны енді қараймыз жөндейміз деген жоқ оған бір ақ қана дәлел бар сол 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 дәлел қандай оларды мысалға қараңыз украинадан украинаға украинаның шекарасы арқылы ресей газ тасымалдап жатыр европаға өйткені біз мұнайға жауапты ведомство министрлікте бұзылып қалды ресей жоқ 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 жөндейді деген ақпарат енді қараңыз қазір мен екі дәлел айтайын ресей өзінің газын еуропаға тасымалдауды тоқтатқан жоқ украина арқылы өтіп жатыр күніне елу самолет бомбалап жатыр иә мыңдаған танкілер атқылап жатыр оның қасында мына жақтан жүз мың мына жақтан жүз мың әскер бір бір қолында автомат бар олар атқылап жатыр ә, бір оқ тимейді ғой бір оқ тимейді енді сізге дәлелін айтайын 20 20-шы жылы 600 миллион доллар салынып ктк үлкен күрделі жөндеуден өтті дүние жүзінде бұндай құбырлар бәр жерде бар америкада да бар бірақ енді ол жақтағы жүріп жатқан тайфун урагандар масқара ғой үйді көтеріп кетіп атыр, бірақ құбыр орында тұр бұндай табиғи кесапат ешқашан болып көрген жоқ ол болуы мүмкін емес екінші бір айғақ дәлелім осы уақытқа шейін бірде бір қазақстандық азамат барбаны ана құбырды ұстап көрген жоқ жақсы ресей мемлекеті санкцияда отыр иә оны бәрі көріп отыр бірақ біз жоқпыз ғой санкцияда одан кейін құрылтайшылар шеврон басқа да басқа да компаниялар кедей компаниялар емес қой дүниенің қай кез келген жерінен ұшақты көтеріп қандай ақша болса да төлеп қандай қо, ә, сайман болса тауып әкеліп қоюға мүмкіндік бар ғой қойдырмай отыр ма ресей әрине кіргізбей отыр ғой көрсетпей отыр ғой көрсетпей отыр министр көрді ме екен көрген жоқ сол кезде жиырма екісі күні жағдай болған кезде жеті ә, сегіз канал ә, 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 сұхбат алды сол кезде ә, айтты қазір біз сараптамамен айналысатын уақыт емес өйткені ә, бұл жаңағы сараптама жасап о пәленбай жоғалтамыз болмаса балама жол бар деп аяқ асты жаңағы сабаққа дайындалмай келген баланың тірлігін істеудің қажеті жоқ біз қазір тұрып құбырдың басына барып сынғанды өз көзімізбен көру керек біздің толыққанды құқығымыз бар өйткені біз де бұл жерде құрылтайшымыз құрылтайшылар кеңесін шақырту керек еді ыыы ә, ол кеңес бірден сол күні ол кеңес өзінің ішінен жаңағы комиссия құрып сол жерде барып зерттеп жоғына әр құрылтайшы өзі атсалысу керек еді жасатпай отыр демек ресей бізді жаңағы құбырдың бұзылған көрсетпей отыр жақындатпай иә yeah, бізді жақындатпай отыр жарайды дәл қазір біз шамамен қанша ақша жоғалтып жатырмызенді ә, басыда айты... қараңыз сіз yeah. айтып отқандай қазақ мұнайының жетпіс пайызы ресей арқылы тасымалданып жатса оны қазір тарс етіп мұнайды бұзып тастаған болса жаңағы құбырды онда біздің шығын жаңағы үш жүз миллиардымыз ойыншық болып қалады ау қазіргі таңда ә, теңге жобасынан отыз жеті пайыз кеміді қарашығанақ ыыы он жеті он сегіз пайызға кеміп отыр бұл ақшамен үш жүз миллиард теңге иә бұны басында мойындаған жоқ біз біздің сараптама ә, біздің команданың сараптамасы осылай айтылды басында министр де бәрі де мойындаған жоқ кейін ә, Ә, экономика министрі де шынында да мойындады иә осыншама ақша деп ә, ресу... бі іле шала қараңыз хронология иә іле шала осы жағдай болғаннан кейін біздің мемлекет ұлттық қордан қанша ақша алады ұлттық қордан бір миллиард алады ұлттық қорда жетпей жатыр ғой ұлттық қорды ұлттық қорды біз онсыз да жаңағы пандемия кезең демек мына жағдай тұра берсе біздің жоғалтатынымыз үш жүз миллиардтан да асып кетеі әрине біз біз біріншіден ең басты мен үш жүз миллиардқа жаным ашып отырған жоқ иә тіпті садақа иә ораза айында кеткен садақа болсын дейік иә біз өндірісіміз тоқтаса отыз жылдағы жеткен жетістігімізден айырыламыз бір ертең ана өндірісті қайтадан іске қосу үшін тура соншама қаражат керек оны біз таба аламыз ба инвестор келе ма жоқ па отыз жылдың ішінде тауып отырған нарығымыз еуропалық нарықты ол айырыламыз мысалға ыыы ә, мұнай саласында келісімшарт ы қысқа мерзімге қойылмайды ғой болмаса германия норвегия голландия италия күтіп отырмайды қазақстан ны ашады сол кезде мұнайын аламыз деп hmm. иә yeah, оларға азаматы мен өзінің ә, тәуелсіз экономикасы ең жоғары тұратын дүние достық деген артынан біз әлгі осы уақытқа шейін санамызға иә мың жылдық достық шекарамыз мынандай мың жыл дос болғанбыз әлі жүз мың жыл дос боламыз деп бір бірімізді алдап келдік ақырында ә, бос сөз болды ол негізінде демек бір секунд жаңағы қарашығанақ он он бес пайызға төмендеді дедіңіз өзіңіз иә он жеті он сегіз иә теңгизде отыз жеті отыз жеті пайыз бұның өзі де олардың өндірісінің біртіндеп тоқтауын алып келе жатыр ма ыы біріншіден біз бірден осы жағдай болған кезде м қазіргі таңда үш үлкен оператормен біз күнделікті деп айтқан өтірік болатын шығар бір екі аптада бір кездесіп ақылдасып отырмыз дәл осы жағдай болған кезде не істейміз деген кезде біз бір екі айға жаңағы күрделі жөндеуге тоқтайтын шығармыз дедік өйткені себебі мұнай жиналып қалды жоқ оны сақтайтын қойма жоқ қой біздің даже бір күндік өңген мұнайымызды сақтайтын қойма жоқ бізде негізінде мұнай газ өндірісіндегі коммуникация жоқ деп айтуға болады мысалға қазір бейнеу қызылорда қызылорда ә, астана ә, жаңағы ә, газ құбырын салдық қой сенесіз ба Бірақ насос бейнеудің басында тұр қаншама мың шақырым километр бірде бір қаланың қасында ең құрғанда иә ертең газ тура осындай болып ә, тоқтап -тоқ, қалып бір жерде ол темір ғой сынып қалатын болса үш күндік қор жинайтын иә қала астана ғой мынау ең құрғанда үш күндік қор жинайтын қойма бар ма деп сұраңыз жоқ жоқ халық үсіп қалады ә, жалаң труба келді болды бітті егер иә қа? халық үсп қлады иә қыстың күні мысалға сынып қалатын болса бітті әлгі жезқазғаннң түбінде сынып қалды газ тоқтады халық үсіп қалады той тойлап жүріп осындай ә, негізгі я ә, негізгі ә, ә, мәселелерге көңіл бөлмей қалғанбыз ғой жаңағы қара жамбастағы ә, атырауда жаңағы бар бұлар әлемдік брендтер ғой енді иә yeah. компаниялар инвесторлар yeah. неге бұлар қоры сақтайтын қойма жасамады ә, сенді ғой сенді енді саясаттың осылай өзгеріп кететінін ә, ә, біз сендірдік бұларға, бі келе беріңдер деп иә біз сендірдік ә, енді сеніп келіп отыр ғой құбыр жүріп ватыр газын сатып жатыр ә, ә, мұнайын сатып жатыр енді ә, ресейдің аяқ асты амбициясы империялық деңгейде тіпті былай өсіп кетеді деп кім ойлаған енді шынында да бүйте берсе инвесторлар бізден кетіп қалуы мүмкін бе әрине біріншіден инвесторлар кетпес үшін нақты үш түрлі қадам жасауымыз керек инвесторлар сенім күшейіп одан сайын бізге келу үшін біріншіден шынында да кедендік одақ пенен еуразиялық экономикалық одақтың дәуірі өтті мүлде бізге тиімсіз кез келген ине сатып тұрған түрген... ә... кәсіпкерден бастап мұнай сатып тұрған кәсіпкерге шейін ә, сұрайтын болсаңыз ә... еуразиялық Евровейтеліға... одақтан алып отырған пайдадан гөрі зияны көп бұл бір бұл бір екінші міндетті түрде бізде тағы да қайталап айтамын діндес тілдес азербайжан турция арқылы еуропаға мұнай тасымалдау және газ тасымалдау құбырларын салуымыз керек үшінші үшінші біздің ә, болашағымыз бәрі осы мұнай арқылы бізде басқа экономика даму дам, дамиды ау дегенге мен өте бір күмәнмен қарайтын адаммын пессимистпін ә, біз қазіргі таңда индия мен қытай нарығына ә, бет бұруымыз керек индия ә, өзіңіз білесіз кеше дүниежүзінде адам саны бойынша бірінші орынға шықты өйткені мына жерде мынандай заңдылық бар ғой Шикі мұнай, ә, бағасын, шикі, мұнай шикі мұнай бағасын тек қана шикі мұнай қалыптастырмайды шикі мұнай бағасын қалыптастыратын ең бірінші фактор ол тұтынушы мысалы міне иә іргемізде отыр қытай Нере бере берейік ала берсін неге бермей отырмыз иә yeah. неге бермей отырған кезде ә, көршіміз біз біздің мүмкіндігіміз енді бұл сұраққа оралатын болсақ иә yeah біз европалықтар еуропалықтар европалықтар өзінің мемлекетінің ә, тұрақты ә, энергия ресурсын қамтамасыз ә, ету үшін салған ақшаларына ә, бәрін Европаға қарай бұрды қытай келді өздеріне қарай тасымалдайын деп еді ә, бізге ішкі тұтынысқа да ә, мұна керек 17 миллион біз негізінде ә, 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 қытайдан келіп отырған инвесторларға рахмет айтуымыз керек негізі егер олар болмайтын болса біз тіпті өзіміздің мына ішкі күнделікті пайдаланып отырған бензинімізге шикі мұнай таппай қаламыз өйткені ана үш алпауыт босатылған олардікі жаңағы алпыс жеті жаңағы миллион тоннасын өздері әкетіпватыр олар босатылған біздің қазақстанға ішкі тұтынысқа бір грамм май да қалтырмайды а басқаларына жаңағы отыз пайыз қалдырасыңдар деп келіскенбіз 30 отыз жетпей жатыр әлгі осы он сегізінші жылға шейін біз ресейге бес 7 миллион тонна шикі мұнай ә, тәуелді болып келдік қой сол кездерде ә, іі қойған дүниелер ғой і ә, ешкім таба алмайды бізде себебі екі баға тағы да ыыы ә, дүниежүзілік ә, бекіткен баға оған жаңағы ораламыз ы ә, кешесіз кеше сізбен пікір алмастың кезде неге бізде жанар жағармайда ым, жемқорлық өте күшті деген бір сұрақпен yeah. соған ораламын бізде ә, соның түбі жанар жағармайдағы жемқорлықтың түбі осы шикі мұнайға бекітілген екі бағада жатыр да сыртқа дүниежүзілік нарық баға бекітіледі мысалы қазіргі таңда жүз он төрт доллар ма жүз он төрт доллар ал ішкі нарыққа он сегіз бен жиырма бес долларда қойып қойған ғой кім сатады оны егер оның өндіру құны мысалға теңге Ә, жер қойнауындағы ең арзан иә өндіру құны 12 доллар 12 доллар ал біздің ә, отандық ә, қазақстандық қазмұнайгаз ондай жаңа технологияны керіп, өндірісі цифровизацияға өткізіп ә, жаңағы үнемді жолдарын қарастырып баяқ сол ә, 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 атам замандағы методологиямен өндіріп көле жатыр қараңыз алтыншы ә, ә, сәуірде энергетика министрі болат ақшолақов былай деді ә, қазақстанның қазір мынау ктк ның жаңағы бұзылуына қатысты күніне 320 жүз мың баррель мұнайы сатылмай қалуы мүмкін еліміз биыл сексен бес бүтін миллион тонна мұнайды өндіруді жоспарлаған еді дейді бұл нақты болжам ба әлде сіздерде бұдан да қорқынышты болжам бар ма нақты болжам бұл бі? бірақ сіздер арқылы берілген ба сол баяғы жоқ біз жаңағы есептеп отырмыз бұлар енді өздері де есептейді бұлар үш оператордан басқа өндірушілерден жинайды ғой сен қанша өндіресің деп бұл негізінде өткен жылдың ноябрь желтоқсаны менен жаңағы желтоқсанында беріліп қоятын жоспар мен биыл осыншама мұнай өндірем жиырма екінші жылы мына мына құбыр арқылы тасымалдаймын деп бұлар соған жаңағы реттеп қояды ғой сондықтан әгі ол орындалуы ол жылдың аяғында болатын дүние күніне үш жүз жиырма мың баррель мұнай сатылмай қалу деген қазақстанда бұл ненің неге нен, алып нен келеді ктк жаңа тоқтап тұр ғой жоқ неге алып келеді енді жаңағы далағалып төгеміз ба жоқ тұншықтырамыз қалай ол тұншықтырамыз енді скважина жиырма төрт сағат айналып тұрған дүние иә иә енді ә? тоқтатасың ғой соны басқа жоқ қой енді қойнау жоқ қой бізде қойма жоқ қой мысалға кеше мысалға қызығып қарап отырмыз иә америка тұрды та айтты жақсы қазір мұнай тапшылығы болуы мүмкін бірақ біз өзіміздің сақтап қойған қоймаларымыздан 80 миллион баррель шығарамыз деді не деген әдемі біздің бір жылдық өндіретін жаңағы қорымызды бір ақ күнде шығарамын дейді ашам дейді ананы алыңдар анау бүйтіп істеп тұрған скважина бар ғой не деп аталады өзі мұнайдың тілінде қалай еді өзі иә оны иәиә соны тоқа жабатын болсақ сосын ктк жөнделден күтіп отырып басталған қайт нүктен басып қалып қоса қоямыз ба жоқ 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 оған міндетті түрде іі ә, крс прс деген жұмыс жасалынады капитальный ә, ремонт скважины болмаса подземный ремонт скважины ананы қайтадан оталдыру үшін өйткені қысымын нетіп тастады ғой мына қайтадан бетке қарай шығу үшін оған кәдімгідей шығын шығады мысалға шығын иә иә мысалға былай айтайын ыыы көрерменге ыыы түсінікті болу н мысалға мынау бір жарым километрден мұнай шығып тұратын болса осыны қайтадан тұншықтырып қайта шығару үшін мынаған жоқ дегенде бір жарым миллион ақша керек доллар а енді бізде иә иә бізде енді он мыңдаған качалкалар бар енді оған ертең ақшаны қайдан табамыз қазір дүние жүзіндегі тапшы не деген сұрақ сұрайтын болса менен ең дүние жүзіндегі тапшы недесе қазіргі дүние жүзіндегі тапшылық инвесторда өйткені ыы ешқандай да мемлекет өзінің алдына қойған мақсаттарын және жобаларын инвесторсыз шеше ә, алмайтын халіге жетті қысқа нұсқа сұрай салайыншы америкаға таңғалып отырмыз ғой мұнайды сақтап қойды деп жатырмыз ғой ол бұзылып кететін нәрсе емес пе мұнай жоқ құйып қойсаң тұра береді тұра береді жақсы біздің қойманы салмауымызға жақсы инвесторларды сендірдік деді бір жағынан бүгінге дейін келген биліктің де қателігі ма бұл әрине ә, ә, мысалға ә... қойманы біз салып беруіміз керек пе әрине қараңыз біз біздің қазмұнайгаз барлық Ә, жобаларда ә, құрылтайшы енді ұм, барлық жобаларда кем дегенде жиырма бес пайыздан отыр ол тек қана жер қойнауымен кіріп отыр да ол дұрыс емес ә, мысалға қазмұнайгаз ә, қазақстан мемлекетінің және қазақстан азаматтарының бірінші тұрғыда мүддесін қорғау үшін отыр ол жерде жердің иесі ғана болып жердің иесі бәріміз кен қойнауының иесі бәріміз енді ар ары қарай осыны ыыы ә, дамыту қазмұнайгаздың ыыы құзырында ол міндетті түрде жаңағы қоймаларды салу керек ыыы ә, өйткені болашақта бәрі бұлар кетеді ғой олардың контракт салды уже бітіп бітіпватыр түбінде бұның бәрі бізде қалады иә мысалға америкамен отызыншы жылы бітеді бізде америкамен отызыншы жылы бітеді ары қарай созамыз ба созбаймыз ба оны біз ойланамыз созатын болсақ осы уақытқа шейін қырық жыл істеп келген келісімшарт бізге мүлде ұнамайды біз оны өзгертуіміз керек оларға ыыы қаншада қанша ау қаншада қазір теңгиз өте үлкен ақша беріп отыр бізге иә қазір қазір Қау, ұнамай отырған келісімшарт а келісімшарт мысалға ә, бұл жерде біздің отандық компаниялардың дамуына өте үлкен кедергі көп әлі күнге шейін мысалға ә, теңгіз ә, жер қойнауын игеріп отырған шеврон ә, компаниясы қай компаниямен жұмыс істейді және кімге береді өзінің құзырында да біз отандық енді ондай көп сұрақтар иә бірақ ондай кезде жаңағы біз ойланамыз деп жатырсыз ғой иә ертең отызыншы жылы америкалықтардың несі бітеді ғой жаңағы контракт олар да ойланады ғой иә олар олараайық па қалмайық па а жоқ айырылуға олардың мүлде ыыы құқығы жоқ олар қалғысы келіп отыр бір. мен сізге бірақ кткның мынандай тып тұра беретін жоқ қазір енді саясат жұмыс істейді ғой енді қазір дипломат дипломатия жұмыс істейді балама жолдар іздей бастайды мынау енді сабақ болып дейді ғой иә енді біз білмейміз ғой енді ресейде де мүмкін өзгеріс болатын шығар демек сіз мұнай құбырын қоймасын салмауымызға толықтай қазмұнайгаз кінәлі дейсіз біріншіден ы біздің таңдаған саясатымыз кінәлі ресейге қатты сенгеніміз екіншіден қазмұнайгаз бұл жерде қалай кінәлі мен осыған тоқталып кетейін деп едім иә ыыы ә, қазмұнайгаз тапқан пайдасының бәріне не салды стадион салды больница салды гольф клуб салды астананы дамытты қазір өзі қарызда қалды қазмұнайгаздың мысалға иә өндіріс мекеме ретінде ол осы өндірістің нығаюына салу керек еді ғой ақшаны ә, химиялық өнеркәсіп жаңа қоймаларды салу керек еді балама ы жаңағы ыыы құбырларды салу керек еді иә ал ол ақшаның қайда кетті міні ыыы қазір мақтанып айтатын экспомыз кешегі өткен саммиттер енді айта берсе көп қой енді соның бәріне кетті ақшасы жақсы қараңыз 18 сегізі күні жақында ғана он сегізінші сәуірде мынандай ақпарат шықты қазақстан энергетика министрі болат ақшулақов ктк мұнай құбырының жаңағы ктк ның бас директоры николай горбанинмен кездесті дейді ақпарат құралдары ол жерде жөндеу қашан аяқталады қашан толықтай кткр жүзеге аса жұмыс істей бастайды деген сұрақтар талқыланды деп әшейін біздің шенеуніктер шетелге барса мынандай ақпарат алып келеді ғой сюжет жасатып бұл жерде міне көрдіңіз ба мақаланың тіпті үлкенігін қараңызшы иә айналдырған бір жеті сегіз сөйлем қысқа ғана қайырды мына жерде бірдеңе дұрыс емес иә сізде бір ақпарат бойынша әңгіме қандай тонда жүрді ә, ә, да ә, ә, ал... ә, не болды әлеуметтік желіде мемдер де әртүрлі кетті ғой қазақтар зден сіз айтыңызшы сізде бойынша иә қазақтар қазақ ә, ресейге барып ктк ның мәселесін шешуге ресейге барып қазақтармен кездесіп қайтты деген үлкен ә, бір әгі мем жүр оның астары шынында да біз күлгенмен күлетін жағдай емес ә, менің ойымша министр мырза ол горбуновпен жаңағы офиста отырып кездесу емес құбырдың басында отырып кездескені ә, тиімді болар еді қазіргі таңда әңгіме қандай болды деп ойлайсыз олжақта әңгіме сендірді тағы да өйткені ә, бірінші мамырдан бастап ә, толыққанды жұмыс істейді деді бірақ енді бірінші мамырда басқа сылтау табылмасына кім кепіл ә, негізінде толыққанды ә, ресей украина арасындағы бітімгершілікке ә, келмей ә, бұл ктк біздің мазамызды ала беретіні айдан анық менің пайымдауымша мына гарманин дегенді сіз көрген адамсыз ба көрген адаммын бұл жаңағы біздің министрді құбырдың жеткізбей бер жағынан қайтарып отыр қайта қайта водолаз түседі деді жөндеуге ол да түкті бер жоқ бұл қандай адам өзі ресейдің адамы кәдімгідей адам енді ол да өзінің министрінің болмаса премьер министрнің мүмкін президентінің тапсырмасын орындап отырған шығар иә ол мысалға он сегізіне дейін водолаз жұмыс істей алмай отырған бір ай тоқтамайтын не шторм екенін ұқпадық бізде енді қазіргі таңда ертегі шығарудан алдыға жан салмайтын болды ғой көршілеріміз ға. жақсы енді мына мәселе жаңа сіз айттыңыз қытайға айдап жатқан мұнай құбырымыз бар и лшнка ресей келдіре оның мұнайын біздің құбыр бір апта бұрын иә ктк сынбас бұрын бізге біздің құбыр арқылы қытайға өз мұнайын қазір не істейін деп жатыр өйткені еуропадан бас тартайын деп жатыр ғой қырсығайық та бізде жауып тастайық ресейі әр тек өзіміздің мұнайды айдайық олай бол саяси батылдығымыз жете маолар бұл сұрақты сіз жоқ бұл сұрақты сіз иә президентке болмаса премьерге қойсаңыз орынды болар еді ол кісілер келгенше енді сізге қойып жатырмын жоқ тек ондай шешімді біз қабылдай алмаймыз ғой егер маған салса мен жауып тастар едім мен отырсам мен жауып тасармын мен министр болсам мен осындай ұсыныспен шығар едім біз өзіміздің осыншама отыз жылдағы ыыы арша теріміз арша борша теріміз борша болып ыы жеткен жетістігімізді бір күнде өлтіре алмаймыз ыыы егер ресей былай дейтін болса біз былай ә, онда ресейдің де мұнайын тасымалдамаймыз өзіміздің мұнайды тасымалда маған салса мен министр болатын болсам мен осындай ұсыныспен президентке де премьерге де барар едім ә, бізде қазір мұнайды жаңағы еуропаға жеткізу қазақстанның мұнайын едәуір төмендеп кетті ә. сол қалған мұнайды бір құбырды бұрап жіберіп қытайға қарай айдауға мүмкіндік бар ма жақты? жоқ па ә, жоқ біріншіден ә, әр құбырдың өзінің ә, тасымалдау мүмкіндігі болады немесе қытайға кетіп жатқан мұнайымызды көбірек мөлшерін өсіріп ана бюджеттің мәселе осыда ғойқаталмаймыба жоқ ғой. жоқ мысалға менің бойымда бес литр қан ғой алты литр қан құйсам мен өліп қолмаймын ба тура сол сияқты құбырдың да өзінің мүмкіндігі бар жиырма миллион жиырма миллионнан артық тасымалдай алмайды ол ары қарай оның давлениесі қысымы күшейді жарылып кетіп одан да сорақы болу жиырма миллион баррель иә жылына тонна барел жиырма миллион тонна алтыға көбейтсеңіз жиырма миллион тонна демек сол жаңағы 20 миллион тоннаны тасымалданатын біздің құбырдың иә өз мұнайымызды тасымалдап жатыр өзіміздің пайдамызды төмендетіп ішіне ресейдікін қосып отырмық қой біз біз бір миллион екі ақ миллион тасымалдап отырмыз қытай тасымалдап отыр да өзіне қарай қалғанын түгел он сегіз он тоғыз миллион түгел жаңа ресей тасымалдап отыр Йо... А қытай жаңа айтып отырғанына қытайды әртүрлі жамандап жатады ғой а қытай өзінің шикі өзі мұнайын бізге ішкі тұтынысқа қалтырып отыр бізге де ішкі тұтынысқа он жеті миллион тонна мұнай керек қой жақсы енді қазір жаңандау ә, жаңағы мынау әзірбайжан арқылы баку арқылы тасымалдайтын бізде құбыр ештеңе жоқ дәл қазір не істейміз бүкіл жақтан? бізде құбыр бар бізде оны тасымалдайтын мысалға ә, атыраудан ыма жоқ аздап өтіп жатыр атыраудан ә, темір жолмен ақтауға келеді ақтаудан ары бізде ііі ә, танкер салынбаған ғой осы уақытқа танкерге тиеліп құбырға барады танкерге танкер келеді да әзірбайжанның құбырына тіркеледі мына жерден құбыр танкерде мұнайды сорып алады да ары қуып кетеді ғой бізде танкерде жоқ қой қазіргі біздің танкерлердің мүмкіндігі мүмкіндігі м жылына өткенде қанша деді жеті миллион алты миллион алты миллион егер қатты қиналсақ он екі миллионға шейін бара аламыз дейді да бірақ оған танкер керек ол ол да ақша л өте төмен деңгей иә өте төмен деңгей ыыы соны сұрағым келіп отырғаны осы не істейдік жан жаққа хабарласып звондап танкерлерді арендаға алып алсақ қайтеді тез ә, енді мына жерде қызық бізенд иә өте, өте, өте орынды біздің каспиге ә, жол тек қана волгадон арқылы орыстардың өзені арқылы да енді <р moet р nya> ә, біз ә, ертең мысалға европа европа толығымен бұлардың қазір енді ә, кемелерін де тоқтатпай жатыр ғой өздерінің портына ертең мысалға норвегиядан алдық дейік болмаса голландиядан алдық жаңағы германия жіберді дейді танкірі оларда ана волгордан арқылы өткізбей қояды ғой енді да. біз енді оны тағ қырсы қыла ма тағы қырсық қылады ғой міндетті түрде олар ә, мыналар санкция салса бұлар да ә, қарама қайсы санкцияны салып жатыр ғой жақсы енді мына нәрсе жиырмасыншы ақпанда президент қасым жомарт кемелұлы тоқаев қазмұнайгаздың ә, басшысын қабылдайды мағзұм мырзғалиевті ол барады сонда айтады ктк мұнай құбыры жақында қайтадан қалпына келіп жұмысын жандандырады деген сөз айтты бұл президенттен сын естіп қалмайын деп айтып отырғаны ма әлде перспектива көрініп тұр ма менің ойымша бұның саяси құны қаншалықты болды екен сол қызық та маған саяси құны қаншалықты болды өйткені жаңа біз әңгімеміздің басында айттық қой ктк ның жабылуына не себептер болып жатқан ол да соңғы себептер емес мысалға біздің мойындамауымыз болмаса рубльдік аймаққа кірмеуіміз ол да соңғы себептер емес сондықтан қазіргі таңда біз білмейміз мүмкін саяси тұрғыда иә дипломаттар бір мәмілеге келген шығар сосын кейін бұлар айтып отырқан шығар егер осы ұстанымда болатын болсаңдар онда біз ктк ны мамырдан бастапы жаңағы бұғаттамаймыз негізінде дегенде шындап дәл сөзін айтатын болсақ бұғатталып отырған ы шаруа жақсы енді біз қарапайым халық болып сынайтын бір нәрсеміз бар иә неге бүгінге дейін қазақстанда мұнай өңдейтін зауыт салынбады неге шикі мұнай сата береміз бензин солярка жасап бәлен есе қымбатқа сатпаймыз ба осындайда мен қателеспесем қырғызды ғой деймін мысалға келтіреді иә бізде бар жоғы төрт мұнай өңдеу зауыты бар қалт құлт етіп байқұс бірден кей бірі сынып атады н қырғыздар анша революциямен жүріп қырғыз ағайындар қанша мұнай өңдейтін зауыт салды дейміз ал ал сізге айтайын біріншіден кеңес үкіметінің кезінде бізге қазақстан ә, ауыл шар, шаруашылығымен қиналмай ыыы ә, жаңағы ә, айналсын деп үш үлкен зауыт салып берді біздің қателігіміз қай жерде болды ә, негізінде ескіні жамай берсеңіз есіңіз шығатыны рас қой біз ескіні алдық та ескінің орнына жаңағы ә, жаңа технологияларды енгіземіз үйтеміз бүйтеміз дедік бірақ бұл жерде ә, бақылау жұмысы өте әлсіз жүрді ә, Евростандартқа сай салдық дедік аяғында жаңағы өніп жатқан өнімнің сапасына да қазіргі таңда тұтынушылардың көңілі толып жүрген жоқ иә yeah. бір екінші біз ұм... тіпті сол кезде өмір бақи тек шикі мұнай сата береміз uh -huh. ешқандай ө... кесапат келмейді оны қайтеміз оны ештеңе бұзылмайды yeah, ештеңке бұзылмайды ешкім соғыспайды иә оны саммитімізді өткізіп алайық экспомызды өткізіп алайық дедік Жаңа қаражаттың бәрін лрт салайық дедік міне дәлелі тұр ғой енді немен аяқталған енді қазіргі таңда не лрт жоқ не завод жоқ негізінде қазмұнайгаз енді оянып жатыр жиырма жыл бойы бір kpi деген полипропилен өңдейтін завод салып жатыр иә химиялық экономикалық мамандардың ыыы ә, сараптауы бойынша ә, 30 отызыншы жылы осы полипропиленнің саудасы дүниежүзі бойынша ыыы ә, сегіз триллион долларға жетеді екен өйткені бұл полипропилен міне мына тұрған сіздің ә, жарықта да, да тұр телефоныңызда бар жерде бар да киімімізде де бар біз соны салып жатырмыз ғой біз салып жатырмыз и ө күшті екенміз ғой иә жиырма жыл болды бірақ салыпватқанымызға енді бұның күштілігін айтайын енді аяқтауға кірісті да онымен қоймай қасына тағы да екі химиялық завод ыыы зауот салу енді түсініватыр да енді қуана қолдап отырмыз сүйектерінен өткеннен түсініп түсініпватыр да бұлар енді ыыы ресейдің бүткіл өндіріп отырған полипропиленнің про -про жартысы сосын кейін түркімения ә, мақтанып қазір айтып жүрген өзбекстанның шығарып жатқан бәрін қосқанда асып түседі біздікі мына ә, зауыт өте үлкен қазір енді біз қазмұнайгазбен келісіп жатырмыз осының төңірегіне ә, терең өңдеу зауыдтарын қояйық сендер мына өнімді біздің отандық компанияларға өз бағасымен беріңдер келістік қазір енді осының төңірегіне ұсақты ірілі орталы бір 15-20 жиырма қоямыз деп отырмыз тура қасынан оның сыртында жаңағы ә, тағы да екі завот соғылады үш завод теңгиз газын береді сонымен сол ол газдан не ғой осы уақытқа шейін шикізат таппай келді ғой енді газын беретін болып келісті теңгіз өйткені олардың да жаңағы келісім шарты аяқталып отыр ғой не сұрайсыңдар деген кездегі мінекей сұрап жатқанымыз осы уақытқа шейін тікелей сатып келді ғой олар газды енді айтып отырмыз айналайын ары қарай созылатын десең онда мынаған да көңіл бөл көрдіңіз ба сауда ақырын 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 кетеді бұл бұл шаруалар бітті енді құдай қаласа біз ә, бүткіл күшімізді білімімізді мүмкіндігімізді осы химия өндірісін дамытуға ыы ә, жұмсауымыз керек өйткені ә, батысымызда бүткіл дүниежүзін кез келген дүниемен қамтамасыз етіп отырған қытай тұрған кезде біздің мына өңген өнімімізді ә, жаңағы бір ақ күнде жұтып қояды жақсы енді мынандай сауал нақты қояйық мұнай саласында жүр қаншама жылдан бері жүрсіз тәуелсіздіктің отыз жылдан бері қазақ мұнайының саудасында компанияларында нұрсұлтан назарбаевтың әулетінің қанша пайыз болды біз жылда мұнайға мұнай саласындағы ықпалды елу адам тізімін жариялаймыз тимур кулебаев біз осыны жасап келе жатқан он жылдың ішінде ешқашан түскен жоқ бірінші орында. Үм. себебі м көп ақша табады көп ақша тапқанда ә, мәселе ақшаны қалай тапқанда ә, сен қаншалықты ә, жүйеге айналдыра аласың мысалға Үм. бізде ә, сауда ә, мұнай саудасы ішкі нарықта мұнай саудасының ойынның ы ә, правилаы не деуші ережесі иә yeah, ә, мұнай саудасының ережесі ә, ә, дұрыс жасалмаған мысалға дамыған елдердің мұнай саудасының ережесін алып қарайтын болсақ ә, қалай сіз өндірушісіз мен өңдеушімін жаңағы заводтың иә hmm. жанар жағармай шығаратын екеуміз тікелей қарым қатынастамыз мен келемін да сізден дүниежүзілік нарық 114 доллар ма қазіргі таңда мен сізден осыған сатып аламын болды мені қандай да монополист келіп антимонопольный комитет келіп тексеретін болса міне заңды түрде нарық бүгін осыны көрсетті мен осыны сатып алдым келдім дүние жүзінде ә, жанар жағармайдың жетпіс пайызы ә, тек қана шикі мұнай құрайды өңдеу ә, ә, құнында жетпіс пайызы шикі қалған отыз пайызы зауыттың жаңағы қосқан қоспалары жұмысшылары химиясы сонымен Ө, өңген өнім шықты да оны да тексере алады сосын өзінің пайдасын қосты 15 бес пайыз жақсы сосын сатты енді Қяқсы? бізде бізде шикі мұнай өндірушінің мен өндіремін бір адам бір адам жаңағы иә мысалы назарбаевтың бір адамы өндіретін де өзі тасымалдап әкеледі да зауытқа беретін де өзі зауыт тек қана өңдеп береді зауоттың түк қатысы жоқ өңдеп береді да өзінің жаңағы пайдасын не өңген өніммен не ақшалай алып қалады болды заводты сен тексере алмайсың завод айтады міне маған берді енді жаңа айтып отырған бізде екі баға бар деп ішкі баға бар ішкі тұтынысқа және сыртқы нарық бекіткен дүниежүзілік нарық бекікен ішкі тұтынысқа он сегіз жиырма бес доллар тиын ғой енді нарықтікі жүз қырық жүз жетпіс долларға шейін барған кезде анау не енді өзі әкелді мында берді Одуң, одан кейін одан өнім алды егер дәл ә, осы технологиямен есептейтін болсақ біздің бензиннің құны сексен тоқсан теңгеден аспау керек а енді өңген өнімді әкелді өзі өңген өнімді өзі алды өзінің жаңағы үлкен оптовый ө, делдалдары бар олар апарды да заправканың бәрі де өзінікі иә Қаза... қазмұнайгаздың yeah, кезіндегі заправкасын жекешелендіріп алды ғой кім алды иә yeah? абылғазин мырза алды иә yeah, казахойл e, қылып атын ауыстырды бүткіл өз заправкасы өз заправкасінде өз сатты сонда мына шикі мұнайдан өңгеннен өнген өнімге соңғы тұтынушы жаңағы жүргізуші шейін іі e, циклдің бәрінде e, өздерінің жаңағы семьясы e, отырды сондықтан иә yeah, оны айтуға болады да бірақ демек өткел... назарбаев әулеті қазақ мұнайына келген кезде рейдерлікпен айналыстыеуге болады ма жоқпа енді рейдерлік Біз жаңағыдай копейкамен алатын болса жоқ ол оны рейдерлік деп айтуға болмайды енді ол рейдерлік мысалы біздің біздің салада рейдерлік жоқ мысалы қазір естіп жатырмыз ғой бірақ заңсыздық Ан -ан -ан анау анау заңсыздық қой енді ол енді шынында да монополизм ғой енді шикі мұнайда өзін тік, сосын мемлекетте енді осы ә, адам байысын деп жаңағы ыңғайлы ә, ә, ереже дайындап отыр ғой ішкі түтынұсқа он сегіз жиырма бес доллар деген неге нарықтық бекітпейді мысалға егер таза сауда жүретін болса айтады ғой бірақ қана баға тіпті ресейдің өзінде бір ақ қана баға дүниежүзілі нарық не бекітті сол баға ол адал ғой енді ә, сол әулеттің деген әлі де болып тұр ма қазақ мұнайында қазір жоқ па ә, негізінде біз үш оператормен жұмыс істейміз үш оператордың ең бірінші ұстанымы ә, ә, ешқандай да фамилия болмаса ә, ә, саяси ә, ә, жаңағы ә, үлкен мүмкіндігі бар адамдарды ә, өздерінің бизнесіне жақындатпайды мүлде сондықтан біз ә, жаңағы қазмұнайгаздың төңірегінде мүмкін бар шығар, бірақ үш ірі бұлар... жаңағы жақта аластады ма жоқ па қалай ойлайсыз дегенім ғой қазірғ қадамдар иә қадамдар жасап жатыр ғой аластатуға иә оны естіп отырмыз ақпараттар бар бірақ қазір бұл жерде аластатудың да кері әсері тиіп кетуі мүмкін осыған тоқтала кетсем бұны да бір ақылды ойланған қадамдар арқылы жасау керек әйтпесе иә әйтпесе жетпіс сексен мың адам жұмыс істеп жатыр ертең ана компанияны шығарып жіберсең адаммен кетеді ғой ол, ол 70-80 мың адамды қайда апарып жұмысқа орналастырасың бір екіншіден ол компаниялар рас ә, рас деп айту керек ә, бірінші кезекте ол компаниялардың құндылығы мемлекеттік салық төлеу болады ол рас рас деп айту керек бірінші кезекте ассалаумағалейкумнан кейін сұрайтын мемлекеттік салықты төледің ба мемлекеттік салық төледің ба мемлекеттік салық мысалы компания кеткеннен егер бірден осыны Ө, түсініп иә оның да салық жүйелері Қым. механизмдері әртүрлі ғой түсініп ә, ақсатып алмай ма салық төлеуді егер салық төлеуді ақсатып алса бізді емдеп отырған балаларымызды оқытып жүрген ұстаз дәрігерлер ы қаражатсыз қалып қалмайы ма айлықсыз деген сондықтан иә бұны бұны тем олар отыз жылдың ішінде жақсы мамандардың бәрін оқытты ғой дамытты ертең қуып жіберсек ол мамандарды кіммен ауыстыра қоямыз деген жаң заңсыздықты алып тастап алайлап, yeah, yeah, yeah. мен ең бірінші ережені ауыстыру керек ережені дүниежүзі пайдаланып отырған ережені әкеліп қою керек, керек Аудан одан кейін одан бұзатын болса ақырын ақырын ә, басқа ә, ә, әкелгенде де дүние жүзінде мысалға аты шыққан компаниялар көп қой соларды шақыру керек өйткені иә олар келіп жаңадан азы ес салу керек қойма салу керек тасымалдайтын күш қуаты болу керек қазақ қазақстаннан қазір ондай компания бұларға жаңағы бәсекеге тұра қоятын компаниялар жоқ жақсы екі мың жиырмасыншы ә, жылы онлайн сұхбат жасадық yeah. біз мына жерден көрсеңіздер болады ардақты Ө, сол кезде сіз айттыңыз мұнайдың бағасы қаты түсіп кетіпеді ғой мүлде yeah, yeah. үсіп кетті сол кезде сіз айттыңыз осылай мұнай бағасы төмендей берсе қазақстанда мұнай саласында жұмыс істеп жатқан тоқсан мың адам жұмыссыз қалуы мүмкін деген болжам айттыңыз енді қазір шүкір мұнайдың бағасы кішкене көтерілді жүз доллардан асты <күм>, бірақ биыл теңгизде отыз тоғыз мың адам yeah. жұмыстан қысқартылады неге бұл <күм> жерде тшо ның ешқандай кінәсі жоқ тоқсан мың адам сол кезде айтылған теңіз жер қойнауында қазіргі таңда үшінші өңдеу зауыты салынып жатыр жаңадан сол зауыттың ыыы ә, сол зауотты салуға қазақстандық тоқсан мың адам ы жұмыс істепватыр осы зауыт біту ә, шегіне келіп қалды қазіргі таңда тоқсан пайыз жұмысы бітті енді ақырындап сол жерде жұмыс істеп жатқан адамдар бір біртіндеп шыға береді бұл сол отыз мың адам биылғы алғашқы жылы жылдың аяғына шейін отыз мың адам жұмыстан бостайды бұл жерде енді әртүрлі ә, ақпараттар келіп ә, біздің қазақстан азаматтарын желкесінен алып жаңа жұмыстан қуып жатқандай қылып ә, көрсетіп жатыр да мүлде дұрыс емес бұл жерде біздің отандық компаниялардың жіберіп отырған кемшілігі мысалға жұмысқа жұмысшыны алған кезде ә, қазіргі таңда қандай да кәсіпорын біз нарықта жүргеннен кейін келісімшарт аясында жұмыс істейді ғой ол келісім шарт үш айға болуы мүмкін ол келісімшарт бір жылға болуы мүмкін екі жылға келісімшарт бітті жұмыс аяқталды ол жұмысшысын өзі алып өз жұмысымен өзі жұмыс жүргізу керек қой мен енді ертең басқа жұмыс іздеу керек қой міне сондықтан ыыы ә... келген адамды білу керек әрине иә иә келген адамды білу керек контрактқа мен сені пәленбай айға болмаса бәленбай жылға алып отыр мына жұмыс біткеннен кейін мен сені жұмыспен қамтамасыз етемін болмаса өзің жұмыс іздеп іздене бер әлгі міндетті түрде жаңағы бұл мәселені жаңағы ә, жаңағыыы ә, теңгіз жер қойнауын иеріп отырған тоу компаниясы болмаса әкімшілік шешу қажет емес біздің де кәсіпкерлер қазіргі таңда осылай заңды түрде және ы ә, халыққа түсіндіру ә, жұмыстарын күшейтіп жұмыс істеу керек әйтпесе әлгі қарапайым мұнай саласында жоқ адамдар ы телевизордың ы арғы бетінде отырған адамдар тағы да жаңағы қысқартып жатыр екен қазақты тағы да кемсітіп жатыр екен деп қабылдайды мүлде ондай емес отыз тоғыз мың адам бәрі біле ме келісімшарт бойынша әрине біледі өйткені олар тікелей іыі ә, тшода мұнайшы болып жұмыс істепвжатқан жоқ ә. олар құрылысшы болып келген адамдар ғой олар құрылысшы болып келген адам мысалы құрылыс жұмысы бітті мына ы тоқты тартып беру керек тоқты тартып бергеннен кейін енді ол жерде ол жүз жыл отырмайды ғой айлық алып енді тоқты тартып берді кеттің ана жерде босады өйткені ол жерде өндіріс артық адам жүруге болмайды Қаса. сен өзіңнің міндетің құтыр Қ... ә... енді ә, мына мәселе да проблеманы көріп жатырмыз қытайға сатып жатқан мұнайымыздың түрі анау екен мына жақта танкеріміз және жоқ екен ә, біздің енді шикізатқа байланған мемлекет екеніміз рас ә, президентіміз қасым жомарт тоқаевтың да айтқаны сол шикізатқа байланған мемлекет деген нәрседен біртіндеп алыстауымыз керек қарапайым заттар экономикасын жасауымыз керек дегендер айтты бірақ мынау соны жасайтындарға келген кезде қатты қарнымыз ашады қазір мынау шикізатқа қатысты жағдай осылай кете беретін болса енді жаңа бізден де бізге де байланысты болмай тұр ғой енді бәрі қарапайым мұнайға мүлдем қатысы жоқ мен секілді ы ә, айлық алатын мұғалімдердің дәрігерлердің зейнеткерлердің де алатын ақшасына бұл кері әсерін тигізуі мүмкін ғой міндетті түрде қазіргі таңда осы үш оператордың ішінде ең ауыр жағдай ә, бізде ә, ақсайда кпо да болуы мүмкін өйткені кпо бізде газ өндіріп отырған ә, мұнайдан гөрі газды көбірек өндіріп отырған компания ғой болардың өңген газы тіпті сонда ғой бірден жаңағы ресейге барып ресейдегі ресейдегі зауытта өңделіп ары қарай сатылып ватқан үне ғой ол ресей газ болып кетіп жатыр қазіргі таңда біз бірінші осы газ өндірісіндегі кпо ға көмектесуіміз керек ктк енді мамырдан бастап қосылады деп жатыр ғой қосылса жаңағы мүмкін өзіміз белгілеген сексен миллион тоннаға жетіп қалатын шығармыз деп үміттенеміз ең ауыр мәселе осы ктк да осы уақытқа шейін менің ойымша ө, мұнай газ өндірісі қазақстан халқына және қазақстан мемлекетіне қамқор болып келді қазіргі таңда шынында да біз осы тұрақтылығымызды сақтап қаламыз экономикамызды ары қарай дамытып аламыз әлеуметтік қызметте жұмыс істеп жүрген адамдарымызды әлсіретіп алмаймыз десек міндетті түрде қазір мемлекет бір күнде екі күнде жаңағы ыыы ә, туа салатын идеялар емес қой жаңағы болмаса іске асып кететін балама экономикалық жоқ оған да біраз уақыт керек тіпті алма ағаштың өзі көктемде күзде ғана піседі мысалы оған да бес алты ай уақыт керек мысалы ол табиғи процесс Үмі. бұл экономикалық процесс жеті сегіз жыл керек ол отыз жылда жасамаған дүниені ай отыз күнде жасай саламыз дегенге өз басым да сенбейді оған тіпті үшінші класстың баласы да сенбейді сондықтан қазіргі таңда құнды және де экономикамыздың ә, теңгеміздің әлсіремеуіне әлеуметтік топтағы адамдар дер өзінің және әлеуметтік ә, мүмкіндік көмегін алуға ықпал ә, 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 етіп отырған осы мұнай газ өндірісіне ә, ә, қамқорлықпен ә, қарау керек және де аянбай аянбай жұмыс істеу керек Келсім сөздерді қою керек сараптаманы қою керек нақты ә, физикалық тұрғыдағы жұмыстар істеу керек атқару керек мына нәрсеге не айтасыз көбіне бізде мынау маңғыстау өңірінде митингтер болады атырауда болады көбінесе мұнайшылар шығып жатады айлықты көтеру керек деп өткенде әлеуметтік желіде мынандай сындарды да байқап қалдым ей осы мұнайшылар неге шыға береді алатын айлықтары миллион теңге екен деген сөзде айтылып қалды былай қарағанда осы жағдайлар біртін біртін қоғамның да екіге жарылуын алып бара жатырған секілді мұнайшылардың мұндай талаптары орынды ма жоқ па осы тұрғыда мен оқыдыңыз ғой мұндай жоқ оны тікелей күнде зерттеп отырмыз иә қоғам, қо, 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 қоғамды бүлдіріп отырған негізінде осындай әлгі нақты ақпарат бермей отырған мен білмеймін кей кезде министерствоның пресс службасы не істеп отырғандарын тек қана министрдің баяндамасын дайындамай кей кезде осындай актуалды иә қоғамда бір қайнап жатқан мәселелерді талқылауға мүмкіндік беру керек қой мен сізге біуайты отырсыз иә иә мен сізге бірақ қана мысал келтірейін 2011 жыл жаңа өзен 11 миллион мұнай өндіреді жаңа өзен халық саны 130 отыз 2022 жыл жаңа өзен төрт жарым миллион мұнай өндіреді халық саны 170 жетпіс екі инфографика екі жаққа кетеді 40 қырық мың адам тағы пайда болды мұнай түсіп бара жатыр егер мұнай халық санымен бірге мысалға он миллион болып тұрды, енді қазір он жеті миллион болатын болса өндіріс кеңейе берер еді ғой ана а, артық адамдар жұмысқа ала берер еді ғой иә артық адамдарға жұмысқа. енді құлдырап тоқтауға кетіп бара жатқан компания қалай артық адам жұмыс алады енді міне осы бір қарапайым сөзді кім естісе ойланады ғой шынында да мынау ол жұмысқа өзі жаңағы ыыы кетіп жатыр қызылордада дәл сондай жағдай мысалға иә тоғыз миллион шыңдаған кез тоғыз жарым миллион болды қазір тоже төрт жарым миллионға шейін түсіп кетті себебі біз жаңа жер қойнауларын ашқан жоқпыз геология бізде қатты ақсап қалды осы уақытқа шейін біз пайдаланып келе жатқан жер қойнаулары кеңес өкіметінің кезіндегі қаныш сатбаев атамыздан бастап салып кеткен геологтардың жұмысы өзіміздің тәуелсіз мемлекетіміздің геологиясы әлі де толыққанды мемлекетке өзінің пайдасын тигізген жоқ екі тұрғыда ә геологтар қазіргі таңда аянбай жұмыс істеу керек бірінші тұрғыда инвесторлар жаңа жер қойнамаса келмейді инвесторлар тарту үшін екінші шынында да біздің қарапайым халықты және де өзіміздің отандық компаниялар құрдымға кетпес үшін оларға да жаңа жер ойнау керек міне мұнайшылардың талабы дұрыс қой сіздіңше айлық сұрап отқан қайсы мұнай олар мұнайшылар емес қой а айлықты көтер деп отырған дұрыс дұрыс ыыы себебі ұм, сол осы сол ыыы жиырмасыншы жылғы сұхбатта мен айттым ғой біздің бұрғылаушылар африкадағы бұрғылаушылардан да төмен айлық алады деп өйткені екі мың төртінші жылдан бастап бізде ставканы көтермей тоқтатып қойды ал бірақ одан бері теңге қанша рет құнсызданып аха жақсы түсінікті енді жаңағы сөзіңізден сұрақ туып отыр демек жаңаөзенде мұнай таусылып бара жатыр ма иә иә міне мен сізге айтып отырмын мысалы сіз іі маңғыстау облысының әкімісіз нартай сізге сұрақ қояйын иә халқыңыздың саны өсіп бара жатыр мұнай ыыы төмендеп бара жатыр сіз ана жұмыс сұап отырған халыққа қайтып жұмыс тауып бересіз айтыңызшы маған нұрлан ноғаев айтыңызшы айтсаңызшы демек жаңаөзенде қанша жылда мұнай таусылады егер қазіргі таңда жаңа технологияар енгізіп жаңадан жер қойнауларын ашып болмаса жаңағы қамқорлықпен қарамайтын болса мынау бір он жылда болған дүние бір он он бес жылда жаңаөзен мұнайшы өңір емес білмеймін қандай өңір болатын тасылады міндетті түрде ғой қазақстанда мұнай қашан тасталады ыы ол да шектеулі нәрсе ғой жоқ ыыы шектеулі нәрсе емес қазіргі таңда м қашаған және қарашығанақ жұмыс істеп тұратын болса қазақстанда жүз жылда тауыса қоймайды өйткені біз енді терең араласқаннан кейін біз ол өзі кісілердің қазақстанның екі мың жүз қырықыншы жылға шейінгі қазақстандағы даму жоспарларын көрдім мен екі мың бір жүз қырығыншы жылғаде даму жоспарларын көрдім өздерінің компанияларының түйін рашид мырза бүгінгі күннің батыры кім халық жақсы рахмет сізге уақыт тауып келгеніңізге құрметті көрермен ардақты ағайын маманын шақырдық мұнай айты туралы айттық қай қайда кетіп жатқанын ктк деген мұнай құбырының ресейдің қалай қысастық қылып отырғанын ары қарай пікірді жазыңыздар осы сұхбатты таратыңыздар өткені қазақстан мемлекетінде ең басты дауыстың иесі ол халық сау болыңыздар